сәрсенбіні сәтті күнге балайтын қазақ елі қайырлы таң. Сонымен қатар ғаламторда лайк пен оқырман жинап жарысатын арулар амансыздар ма? Жігіттер болды енді қыздарға тисе бермеңдер. Қарашы. Дәл қазір біздің бағдарламаны көру үшін теледидар алдында ең сұлу, ең әдемі арулар жиналып отырғанына мен сенімдімін. Олай болса біз барша көрермендерге сырлы сұхбат, сыйлы қонақ, әдемі ән мен көтеріңкі көңіл күй сыйлауға уәде береміз. Сондықтан да аңдатпадан кейін бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз. Дене бітіміңіз әдемі болғанын қалайсыз ба? Онда өмір ғажап айдарын көріңіз. Топ 7-нің қызықтарын қызықтаңыз. Әнші Айқын Төлепбергеннен таңғы әзіл. Құтты қонақ айдарында Асылхан Шалқаров. Күн бастармен басталады жаңа күн. Ал жігіттер, кімде қандай жаңалық? Менде бар жаңалық. Бүгін 4 мамыр халықаралық өрт сөндірушілер күні. О, біздің шақ ешкімнің мерекесін қалдырмай жібермейтін адам ғой, негізі олай болса, барлық өрт сөндіруші қызметкерлерін бүгінгі мерекесімен құттықтаймыз. Ал менде бір бүгін өте қызықты ақпарат бар. Иә. Сендер осы көктемнің технологиядағы басты жаңалығын білесіңдер ме? Қандай жаңалық? Бөліш, өзің біліп тұрсың ғой, енді көр. Иә. Қандай? Білесің бе? Адамның ойымен басқарылатын көлік шықты. Қой? Де? Де? Сонда қалай? Міне, назар аударыңыздар. Көлік ешқандай әрекетсіз тек өзі ғана жүре береді ме сонда? Иә, бұл тек басыңа шлем киіп аласың да, ешқандай қолыңды ешқайда тигізбей осы оймен басқарыласың. Бірақ мен қорқамын, осындай шлем мөлдір киіп алсаң көлік ешқайда бармай жүрмей қалады ма деп. Мүмкін емес. Өйткені ақылмен басқарылатын көлік, а? Қалай сонда адамзат бұндай технологияға жету мүмкін емес пе? Сенбесеңдер, міне видеоға назар аударыңыздар. Мә, қараш, шынымен де ешкім жоқ қой адамның ішінде. Міне мына кісінің үстінде шлем бар, мөлдір көріп отырсаңыз. Мына құрылғы, иә? Міне. Барлық жағдай жасалған қазір мөлдір. Мына тамаша, иә? Енді қазіргі таңда ештеңеге таң қалмайсың ғой. Барлығын автомат жасайды. Кір жуам десең машина, ыдыс жуам десең машина. Технология күннен күнге дамып келеді. Шаңды сорып береді үйде. Енді бірақ дегенмен, иә. Кірін жуып бәрін жасап береді. Бәрін жасап береді. Енді бізге робот әйелдер болса, қой. Көп сөйлеген кезде бүйтіп өшіріп тастайсың да? Сонда өміріміз тіптен де ғажап көп кетеді. Жадыраған жаз да жақындап қалды. Қалай жылдам арықтауға болады? Фитнес залына келген кезде қай жабдықпен қалай дұрыс қолданған жөн? Артық салмақтан олай арығыларыңыз келсе, ендеше бүгін бірге үйренейік. Доброе утро, Айганым. Қош келдіңіз. Бүгін сізге артық салмақтан оңай арылатын, тіпті әрдайым тоныста болуға арналған жаттығуларды үйретемін. Ерекшелігі бұл жаттығуларды үй жағдайында да орындауға болады. Дайын болсаңыз бастайық. Дәл қазір мынандай арнайы пластинкалармен жаттығу орындаймыз. Бұны үй жағдайындағы орамалмен алмастыруға болады. Үй шаруасындағы әйелдерге еден жуу барысында өте таныс жағдай. Денемізді жақсылап қыздырып алғаннан кейін аяғымыздың бұлшық етіне арналған жаттығуды орындаймыз. Көрермендер қайталасаңыздар болады. Бұл кәдімгі шар. Үй жағдайында жаттығулар орындау үшін де сатып алуға болады. Яғни қол жетімді. Мәселен, біз жұмыста, я болмаса дастархан басында қисайып, бүкірейіп отырамыз емес пе? Ал сіз дәл қазір осы шардың үстінде солай отырып көріңізші. Қиын емес пе? Ендеше, құрметті көрермендер, дене бітіміңіздің сымбатты әрі бүкір атаңыз келмесе, шардың үстінде жаттығулар жасап үйренейік. Кез келген жаттығудан кейін қан айналым жақсы жүру үшін, шыныққан бұлшық етімізді реттеу үшін керілу, созылу жаттығуын жасауды ұмытпайық. Спорт адамның есту әрі көру қабілетін арттырып қана қоймай, ас қорыту жүйесін жақсартады. Ендеше баршаңызды әдемі қартайғыларыңыз келсе, фитнеске шақырамын. Өйткені мұнда өмір ғажап.
Bir günü bir üyge kelin tüsken eken, kelin tüsürgen eken, ol kelin әрине жалқау болып шықты. Түскі 12-ге дейін ұйықтайды екен, не есік алдын сыпырмайды, не таңертеңгі асты жаңағы кемпірмен шалғырыстамайды екен. Сол кезде апамыз тұрып атамызға айтқан екен, әй шалау, ана келіннің терезесінің алдында екеуміз сібірткеге таласайық, мен сыпырамын, мен сыпырамын деп. Сол кезде келініміздің ұяты оянып, далаға шығып, есік алдын сыпыратын шығар енді деп. Таң ертеңгі жетті, кемпірмен шал таласып отыр дейді сібірткеге, мен сыпырамын, мен сыпырамын, мен сыпырамын, мен сыпырамын деп. Сөйтсе, терезені келін аштырып, мам, пап, не болды сендерге таласып, кезектесіп сыпырмайсыңдар ма деген екен. Әнекей, қыздар, жігіттер жиналамаз, камера, кеттік! Қарағанда жоқ болдым жүрегімді жараладыңда баура балатын жаныма жағатын бір ғажап бар сен жанарыңда тамсандым шаштарымды тарағанымда есімде жұлдыздарды санағанымда келбетімде сен менің көркімде айтшы өзім сен бағаладың ба сен де мейлі сен де мейлі келме мейлі сен де маған мейлі бірақ ұмытпа бірақ ұмытпа мендегі жаңа сезім ешқашан сөнбейді тілеймін күнде тілеймін түнде Боламыз біз бірге Жүрегім дір-дір-дір Дүрсілдеп соғады жүрек Сезімнің бол-бол-бол Құпиясын көңілеп Жүрегім дір-дір-дір Дүрсілдеп соғады жүрек Сезімнің бол-бол-бол Сырын кім білер Сүнде жадыраған түнде көремін Жаныма қатты батты үндемегенін Өппеледің, неге өппеледің Жоқ қой жаным, күнім үлде менде Есіңді алып жүрсем еркелегенім Жанымды жалып алсаң көрдеңедім Түк білмейсің, сырымды көрмейсің Сезіміңе мен қалай сенемін Сен де мейлі, сен де мейлі Келме мейлі, сен де маған мейлі Бірақ ұмытпа, бірақ ұмытпа Мендегі жаңа сезім ешқашан сөнбейді Тілеймін күнде Тілеймін түнде Боламыз біз бірге Жүрегім дір-дір-дір Дүрсілдеп соғады жүрек Сезімнің бол-бол-бол Құпиясын көңілеп Жүрегім дір-дір-дір Дүрсілдеп соғады жүрек Сезімнің бол-бол-бол Сырын кім білер Ночь с 16 мая на 7. Олар махаббатты көкседі. Олар бақытын іздеді. Сөйтсе, отбасы бәрінен де қымбат екен. Бір отбасының қайғысы мен қызығы. Үзілген жапырақтар. Бүгін 7-ші арнада.
Шарафтар туралы таза ашымдар. Әкем фери сатып алды. Мәс саған алдыңғы сәйлі таусылған жоқ қой. Жарайды, артығы мен тұрсын. Оу! Үш аптадан кейін оқиға қайталанды. Бірақ тамшы қойылары концентратталған фери бірнеше майлы дысты жууға жетеді. Сондықтан фери қызметі сенгісіз ұзақ. Сен көрген шығарсың. Фэридің мұндай қоры бір жылға жетеді. Фэри, жиі қолданыңыз, сирек сатып алыңыз. Создай пышные ресницы с новой тушью Voluptuous False Lash Effect. Новая щеточка приподнимает ресницы, увеличивая объем в 5 раз. Роскошные женщины создают себя сами. Макс Фактор советуют профессионалы. Сразу три порошка. Зачем? Только миф. Вместо трех три в одном. Чистота, аромат, экономия. Миф три в одном. Экономия, чистота, аромат. Мне кележатырмын кішкентайым менің. Жаңа памперстердің екі сіңіргіш қабаттан тұратын қарапайым жүргектерден айырмашылығы, олардың үш сіңіргіш қабаты бар. Сондықтан олар екі есе құрғағырақ. Сәбилер түні бойы тыныш ұйықтау үшін. Памперс – жақсы көру, ойнау, тыныш ұйықтау. Чтобы волосы выглядели идеально, я укладываю феном, выпрямляю и завиваю. Но это повреждает и ослабляет волосы. Новый Pantene интенсивное восстановление с формулой ProVi действует на клеточном уровне. Формула восстанавливает волосы, делая их сильнее. Такие сильные, они выдержат все это, сохраняя красоту и блеск. Pantene – более здоровые волосы с каждым мытьем. Представьте, что бритва может двигаться не только вверх и вниз, а в любом направлении. Встречайте новую Venus Swirl – единственную бритву с пятью самыми тонкими лезвиями и технологией Flexible. Она повторяет все изгибы тела, даже на самых сложных участках, для безупречной гладкости вашей кожи. Новая коллекция Venus Swirl. От боя к труду. От труда до атак. В голоде, в холоде и наготе. Держали взятое до так, что кровь выступала из-под ногтей. Товарищ полковник, я для роты свою задачу выполнила. Кандагар. Девятая рота. Родина. Сталинград. Героическое кино. 7 и 8 мая. На 7-м. Жизнь. Вопрос времени. Когда оденешь пояс, соединение вот здесь. Сделал свое дело и уходи. Что означает присмотри за мамой и братом? А ты не сможешь? Ты так говорил, как будто бы что-то должно случиться. Всем готовность номер один. Родина. Сегодня. На 7-м. Мөлдір, осы біз үшін жеті санның неге киелі екенін бір тарқатып тұр. Айтып берші осы. Енді дәурен, жеті саны дегеніміз ол біздің ата-бабаларымыздың қастерлеп, бір қатар таным түсінігін, салт-дәстүрін осы жеті санға арқау еткен. Мысалы, бізде жеті ата бар, жеті қазына. Жеті жарғы болған кезде. Иә, сонымен қатар дәурен, ол біздің қазақтарда ғана емес, ол бүкіл халықаралық дәрежеде бұл жеті сан киелі болып саналады. Мысалы, Египетте жеті саны мәңгілік өмірдің нышаны, ал жеті санының қасиет туралы айта беретін болсақ көп. Мысалы, жеті жазба, жеті ашу, әлемнің жеті кереметі, жеті шырақ, жеті батыр бар, аптада жеті күн бар. Негізмен әншімін қой, маған қатысты жеті нота бар. Жеті нота да бар. Саған қатысты тағы да не бар? Қасқыр және жеті лақ. Сегіз бұл кетті. Иә, шынымен де, Мөлдір осы орайда өзінің қазақтың салт дәстүрін меңгерген керемет келін екеніңді дәлелдеп тұрсың. Айтып отырғанда дұрыс қой? Дұрыс. Және мына біздер үшін жеті санның қасиеті тағы бір түсі бар, өйткені біз бәріміз жетінші арнада жұмыс істейміз. Дұрыс айтасың дәурен, өйткені жетінші арнаның осы жеті санын алғаны бекер емес қой, бұл да бір үлкен жақсылықтың нышаны. Тұра тұрыңдар, бізде тағы айтпақшы,
топ 7 деген айдар бар. Міне, тағы бір 7, иә? Иә. Қараңдаршы, бізді 7 санмен қанша мазат байланыстырады. Қайырлы таң достар. Бүгін Күнбастар бағдарламасының топ 7 айдары. Бүгін біз қыздардың ең үздік сөздерін талқылайтын боламыз. Ал кеттік. 1 2 3. 7-ші орында терін киім жоқ. Қыздар өзі қызық халық. 25 жейде, 200 көйлек, 400 шалбар, терін киім жоқ деп жылайды. Мен мына полуверді Астана құрылғанда алған. Алтыншы орында қыздар айтады, мен сені досымдай жақсы көрем дейді. Негізінде қыздар сізді жақсы көретін жігіт, ол дос бола алмайды, ол сізді қатты жақсы көреді. Бесінші орында қыздар айтады, сен маған гүл сыйламайсың дейді. Біз сіздерге гүл сыйлаймыз, бірақ күнде емес, мереке уақытында ғана. Сондықтан гүл сыйламады деп айтпаңыздаршы, жақсы ма? Төртінші орында қыздар айтады, телефонды берші, көрейін дейді. Қарындасын, қыздар, алдымен бірінші, сіз телефоныңызды берейін, сенің кейін мен берем. Мен телефонымды көргенде не істейсіз? Бәрібір ішінде кесеместің бәрін өшіріп тастаған. Бірақ бұл қалжың. Кеттік па? Үшінші орында қыздардың айтатыны, мен ренжіген жоқпын дейді. Өтіріктің көкесі мынау. Өздері бір нәрсені ренжігенсіп ойлап тауы болады да, кейіннен мен ренжіген жоқпын дейді. Бірақ түрлерінен ренжігені бұртиып көрініп тұрады. Екінші орында сөздің төресі ол сол. Ол өзі бір қазақтарға арналған сөз сияқты. Біріне айтсаң, не болды десең, сол дейді. Неге келмедің десең, сол дейді. Қайда жүрдің десең, сол дейді. Сондықтан бұл сол деген сөзді естігенде өзіңді бір айыпты адам болып сезінесің. Так. Ал ең бірінші орында сөздің төресі, бірақ ең түсініксіз сөз ол ой болды. Болмаса, ой, все. Өздері бір некеге ренжіп таусылған кезде, сен өзің бір жақсылап басып айтып бастасаң, бітті. Ой, болды. Ой, все. Қасыма жолама. Міне, осындай бүгінгі топ 7 айдары. Бұл сөздердің бәрі емес, көпшілігі әзіл әрине. Қыздар, сіздер ренжіп қалмаңыздар, біз сіздерді өте жақсы көреміз. Топ 7 айдарымен бірге болған мен Ерлан Малаев. Дәрен Серғазин, Мөлдір Әуелбекова. Иә, шақырды мені. Ғалымдар соңғы осы жұмыстардың нәтижесінде мынандай тұжырымға келіпті. Жүрегі ауыратын адамдарға жиі күліп жүруге кеңес береді. Күлкі жүрекке жаттығу жасағанда әсер етеді деген. Міне, мынандай керемет. Сонда жүрегі ауырмайтын адамдар күлмеу керек па? Негізі бүкіл адамдар күлу керек. Дұрыс. Сонда мен ойлаймын да, біздің бағдарламамен ойнайтын көрермендер жүректері мүлде ауырмайтын шығар. Әрине, күнбастар. Күнбастар денсаулыққа жағымды әсер етеді. Өйткені күлкі иммунитетті де көтереді екен. Мен білуімше күлкі тағы да бет терісіне жақсы әсер тигізеді. А, қандай, керемет. Солай ма? Солай. Менің ойым, мен тағы білгенім, күлкі адамның тістерінің қаншалықты сау-сау емес екенін көрсетеді. А, бірден көрініп қалады, иә? Тағы да бір несін айтайын. Құрметті көрермендер, біздің арнадағы келесі кім бағдарламасын үзбей көріп жүріңіздер. Себебі бағдарлама басында сәл қобалжу болғанымен аяғында риясыз шынайы күле аласыздар. Ендеше шынайы күліп күнбастармен өміріңізді ұзартыңыздар. Қазір келесі кім жобасының кейіпкері Айқынның әзілін тамашалаңыздар. Ал біз қою қанық дәмі бар хош иісті Липтон Ройал Цейлон шайын ішейік. Сендер шай ішесіңдер ма? Бір күні апасы мен немересі шай ішіп отырған ғой, сөйтіп апасы немересіне айтады екен, балам, сен бүгін математикадан 2 алып кепсің ғой, олай болған деп. Ой, апа, мен математика болайын деп жүрген жоқпын ғой, маған бәрібір. Деп ары қарай шай ішіп отыр екен, сөйтіп тағы да біраз уақыттан кейін, балам, сен физикадан да 2 алыпсың ғой, бұл не деді, қалай сонда деп. Ой, апа, мен физик болайын деп жүрген жоқпын ғой, маған бәрібір деп. Сөйтіп ары қарай шай ішіп отырса, дневнигін ашып тағы қараса, физика математиканы қойшы,
физкультурадан дене шынықтырудан қалай екі алып жүрсің десең, ой апа қойшы маған бәрібір ғой. Мен маған да бәрібір ғой, жай чайдың үстінде әңгіме болсын дегенім. Арнамызға енді ғана қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Ал біз сіздердің ең сүйікті айдарларыңызға да келіп жеттік. Бүгін бізде қонақта президент оркестрінің әншісі Асылхан Шалқаров. Ендеше қонағымызды ортаға шақырайық. Ассалаумалейкум. Енді Асылхан, қазіргі жұмысыңызға келіп тоқтасақ, президент оркестрінің әншісісіз, иә? Иә. Жалпы бұл қандай бақытта, тек оркестрмен ғана ма, жоқ, бұл үлкен ұйымның жеке әншісісіз ба, осы жағын айтып кетсеңіз. Бізде президент оркестрінде негізі 4 оркестр бар. Духовой оркестр, камерный оркестр, народный оркестр және мынандай симфониялық оркестр бар. Сол бүкіл жаңа 4 оркестрдің бәрімен мен ән айта беремін. Негізі әр түрлі тілде айтылады бізде, тек қазақшаға қатып қалған жеріміз жоқ. Орысша, жаңа итальянша, әр түрлі бағытта, әртүрлі таңдайсыздар, иә? Бағытта да әртүрлі таңдаймыз, иә. Ал жалпы жеке шығармашылыққа келсек, мысалы, жалпы жеке шығармашылыққа келсек, жеке шығармашылығымда біраз әндер жазылып жатыр, қазір тағы да ізденіс барысындамын. Жалпы айтқанда сол біраз концерттерден шығып жүрміз. Біз қонақтармен ойын ойнайтын әдетіміз бар. Сол сізге бір кішігірім ойын ойнатсақ, ойынның аты Блиц деп аталады. Сіздерге біз сұрақ қойым, сіз ойланбастан тез-тез жауап беруге тырысуыңыз керек. Қиын сұрақтар емес сол. Мөлдірдің шығармашылығына байланысты бәрі де. Мүмкін. Дайынсыз ба? Иә. Бәрекелді, олай болса кеттік. Шоу бизнестегі қоп қоңыр әншілер. Қоңыр топ. Бәрекелді, міне тез кетті. Көзілдірігі көп хит әнші. Серік болды бар. Болады. Одан да көп әншілер бар екен жаңағы әншілер. Әшкейін тастамайтын әнші бар ғой. Сахнада да келіп шығатын. Өзілкен кішкентай. Есіктің тұтқасы неге ортасында емес? Есіктің тұтқасы? Неге ортасында емес? Мөлдір, сен білесің бе, неге ортасында емес? Өйткені ортасында емес. Дұрыс, өйткені ол шетінде. Өйткені шетінде. Көріңіз бе, кейде бір қызының да логикасы керек екен бұл жерде. Лондонның астанасы? Англияның астанасы Лондон. Бәрекелді. Үнемі дұрыс деп айтылмайтын сөз. Дұрыс емес. Бәрекелді, не? Түк. Қандай күшті? Жеміс жидекті жақсы көретін әнші? Түк. Мөлдір Әуелбеков. Ал сол жеміс жидектерді әніне қосып айтатын әнші? Қызылды. Ақылбек Жемене. Бәрекелді. Қыздардың жалаң аяқ жүрген қай әнші жақсы көреді дейді? Айқын. Бәрекелді. Еліміздің ең қызық таңертеңгі бағдарламаны жүргізетін әнші дейді. Түк. Неге актер емес деп жүр, жарайды. Еліміздің ең қызық таңертеңгі бағдарламаны жүргізетін әнші. Өйткені актер Мөлдір емес. Мөлдір. Бәрекелді. Қазақтың орыс баласы спортшы дейді. Геннадий Головкин. Бүкіл сұрақтарға жауап беріп қойдыңыз. Бір сұрақтан Мөлдірдің көмегімен жауап берді. Бәрекелді. 10 сұрақтың толық жауап бердіңіз. Үлкен жетістік. Керемет, керемет. Енді осындай әдемі жауаптардан кейін біз қонақ кәдеге кезек берсек. Қандай әнмен не дайындап келдіңіз? Келдіңіз бізге. Жалпы жаңа айтып өттім, ой, өзімнің жазған әндерім бар деп, сол әнімді орындап берсем. Асыл жарым атты әнім Қажымұқан Абзалтың сөзіне жазылған. Ендеше дәл қазір күн бастар эфирінде Асыл жарым әні құлақтарыңыз әнде болсын. Жизнь – вопрос времени. Когда оденешь пояс, соединение вот здесь. Сделал свое дело и уходи. Что означает присмотреть за мамой и братом? А ты не сможешь? Ты так говорил, как будто бы что-то должно случиться. Всем готовность номер один. Родина. Сегодня. На седьмом. Шайшин здер. Коронавирусом алды барда, арты жоқ терін асы сілпеткен адын. Алынбай. Мен негізі гаратис пын ба? Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Абайлаш, басың тарчы. Эстрададағы ең әдемі әнші кім? Әдемілер көп болды.
деп түсетіндерді мен тіпті түсінбеймін. Шай шейк. Әр сенбі сайын. 7-шіде. $12,000 енді қайтарасың аға. Түсіндің бе? Кет айқын. Дүние күл болсын. Қайтарады екен 12. Ал ол. Ала. Ал бір сотқа бер. Сотқа бер. Брата, хочешь ма, угрожать тебе, хочешь? Угрожать и тем нет. Айда. Сиси, ма, не сиси. Сиси, ма, сотка бери. Сиси, давай, база жоп. Сотка, брат, сотка, брат. Давай, база жоп. База жоп. Акиме, принеси болса. Маған қараңыз, сізге айтып отырмын. Маған қараңыз. Сіз жауап бересіз, түсіндіңіз бе? Боже мой, я мизмын, мен айтшымын бүгін. Съемка хочу. Олардан қашып құтылмайсың. Беспредел. Олардан тығыла алмайсың. Давай. Олар кімді болса да күлдіреді. О, біздің қаламыз келді. Сіз сонда қазақша сөйлеп жатсыз ба? Күйеу елінің жаңа сериялары. Бүгін 7-шіде. Құрметті көрермен, осымен біз сіздермен қоштасамыз. Біз сізді әр таңда 7-ші арнадан күтеміз. Жүздескенше. Келесі бағдарламадан көретіндеріңіз. Әуелеген әсем әндермен таңғалдырған әжелер тобы. Жұлдыз кезекті жұлдызбен селфи жасайды. Құтты қонақта актер, әнші әрі режиссер Сайлау Қамиев. Программа предназначена для зрителей разного возраста.
нам известно о Казахстане, нашем большом друге? Что мы находимся в едином таможенном пространстве, что страна сама отказалась от ядерного оружия, что несколько лет назад тут сменилась столица, была Алматы, а теперь Астана. В общем, немного. А ведь Казахстан — это огромный мир, целая планета, которую мы решили исследовать, проехать на внедорожниках через всю страну и увидеть ее во всем величии. Китай, Кыргызстан, Туркмения, Узбекистан и Россия – соседи Казахстана. Мы начали путешествие на полуострове Мангыстау и вот подъезжаем к Астане. Широка страна моя родною, много в ней лесов, полей и рек. Это слова песни о Советском Союзе. Но они же подходят и для Казахстана. Два часовых пояса, 3000 километров с запада на восток, 2000 с севера на юг. Страна занимает второе место в СНГ по площади и 9-е место в мире. Только вот народу в ней проживает немного, 16 миллионов всего. Столица Астана, куда мы с вами и направляемся. Казахстан огромен, но в Астане его можно обойти минут за 10, потому что тут есть Казахстан в миниатюре, Атамекен – этномемориальный комплекс. В Атамекене представлены все природно-климатические зоны, ландшафты, архитектурные и самые значимые градостроительные ансамбли, памятники истории и культуры. Нашел среди них знакомые. Вот здесь мы с вами побывали, на Каспии. Могу вам сказать, что на настоящем Каспийском море сейчас значительно теплее. Это город Актау, узнаете. И впереди подземная мечеть Шакпаката. Ой! Потом совершили длинный-длинный переезд через север Казахстана в Астану. От Астаны мы с вами поедем на юг, через Карагандинские степи и озеро Балхаш в сторону Алматы. Надеюсь, там потеплее. Никогда не был в этом замечательном городе, но мне кажется, что именно так Алма-Ата и выглядит. Алма-Ата в миниатюре. Но пока мы в Астане, любуемся архитектурными достопримечательностями города. Вот мечеть Нур-Астана. И где-то здесь должна быть синагога Бейт-Рахель Хабат Любавич, но чего-то я ее не вижу.